Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен баста болған «Таза Қазақстан» акциясы жуалды жалғасты. Елдегі барлық өңір белсене атсалысқан акция аясында мықтылар марапатталды. Мәселен, күні кеше экологиялық акция барысында аудандағы ең белсенді атағымен еріктілер анықталды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Жуалда жаслел жасақтары және еріктілер бас аяғы 100-ге жуық адам тазалық жұмыстарына атсалысты. Аталмыш жоба Жуал ауданы әкімінің аппаратымен жаста ресурсы орталығы мекемесінің бастамасымен қолға алынған. Шара Бауыржан Момышұлы ауылында орналасқан мәңгілік ел саябағымен жастар алиясы аумағында өткізілді. Жастар саябақтар аумағына санитарлық тазалық жұмыстарын жүргізіп, күл қоқыстан тазартты. Басты мақсат – жастардың экологиялық білімін арттыру және қоршаған ортаның ластануына жол бермеу болып табылады. Экологиялық акция барысында аудандағы ең белсенді еріктілер анықталып марапатталды. Акцияға жасыл ел еңбек жасақтары және ерікті жастар үлкен үлес қосуда. Атап айтсақ, Бауыржан Момышұлы ауылындағы үлкен сайлардың іші тазалау жұмыстары және жастар аллеясына 230 түп жеміс ағаштары отырғызылып, Талапты ауылындағы Шерхан Мұртазаның музей үйіне аудан әкімімен бірге 100-ге жуық тал егілді. Бауыржан Момышұлы ауылындағы саябаққа 300-ге жуық қара ағаш отырғызылды. Бүгінде аудан орталығындағы көше бойларын тазалап, әктеп, сырлау жұмыстары жүргізілуде. Таза Қазақстан акциясы басталғалы, белсенділік танытқан жастарды назарға алып, марапаттауды жөн көрдік. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен Таза Қазақстан акция басталғалы, ерікті жас болып, ауданымыздан тазалық жұмыстарына атсалысып, соның арқасында марапатқа ие болдым. Бірнеше жылдан бері ерікті жас болып, ауданымыздың көркеуіне атсалысудамын. Тахмина Талюбжан, Азамат Бескенов, 77 News, Жуал ауданы.